Қазақ даласына, қазақ музыка өнеріне 300-ден аса қайталанбайтын әр қазақтың аузында жүретін ән сыйлаған Шәмші Қалдаяқов. Қазақ вальсының королі Шәмші. Әрбір әні өзі де әнге айналған Шәмші. Қазақ барда, ұлт барда Шәмші ешқашанда өлмейді. Тіпті ағылшынның ұлы қайраткерлерінің өзі Шәмшіге қазақтың ұлы композиторы деп атақ берген. Шымкент қаласының күніне орай ұйымдастырылған Шымкенттің шырайы Шәмші атты композитор Шәмші Қалдаяқовтың шығармашылығына арналған концертке қала әкімі Айтенов, қалалық мәслихаттың хатшысы Нарымбетов және зиялы қауым өкілдері мен қала тұрғындары қатысты. Әкім жиылғандарды атаулы мерекемен құттықтап, Шымкент қаласының әлеуметтік-экономикалық қоғамдық дамуына зор үлес қосқан үшін Шымкент қаласының құрметті азаматы атағын 10 азаматқа табыстады. Сондай қала әкімі өзінің сөзінде қала күні бұл қала халқы үшін ерекше мереке екені, Шымкент қаласының тұрғындары мен қонақтарына арналған түрлі іс-шаралар бір апта бойы өтіп жатқан. Солардың ішінде айрықша атап өтетін салтанатты концерт ұлтымыздың ұлы композиторы Шәмші Қалдаяқовтың рухына бағышталғанын да қосып өтті. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қазақ халқының музыка өнерін дамытудағы айрықша еңбегі үшін композитор Шәмші Қалдаяқовқа жоғары дәрежелі ерекшелік белгісі Қазақстанның еңбек ері атағын беру туралы жарлыққа қол қойғанын қуана жеткізді. Сондай-ақ халықтың ұлы тұлғасы қазақ музыкасына көрсеткен құрметпен баршаңызды құттықтап қоюға рұқсат етіңіздер деп халқымыздың бағына туған Шәмшіге арналған концерт аясында қала күні қарсаңында дәстүр бойынша Шымкент қаласының құрметті азаматы мәртебесін салтанатты түрде марапаттады. Сонымен қатар айта өтейік, 4 жыл бұрынғы шешім, яғни өміршеңдік көрсетті, 4 жылда қаламызда тұрғындар саны 12% асып, өнеркәсіп көлемі 60% қала бюджеті 4 есеге артқан. Бұл тұрғындардың еңбегімен еңбекқорлығының қызметінің арқасында шығармашылық кеште елімізге еңбек сіңірген жұлдыздар Роза Рымбаева, Майра Мұхамедқызы, Нұрғали Түсіпжанов, Медеу Арынбаев, Оралхан Сейітбекова, Нұржан Қосенбаева, Жұбан Шектенұлы, Бауыржан Исаев секілді өнерпаздар өнер көрсетті. Қуаныш күні, өйткені көп жылдан бері осы медицина саласында істеп жүрмін. Қазір академияда дәрігерлерді кардиологияға үйретемін. Негізгі осы елде туған, осы жерде, осы Шымкентте, институттан кейін Шымкентке келіп, участковый терапевт болып бастағанмын ең бірінші. Сөйтіп осы жерде өстім, өндім. Мынау кардиоцентрді бірінші сол бас дәрігер болып кардиоцентрдің жұмысын атқарған адаммын. Өзімнің әріптестеріммен бірге Муталиев Морозов Елена Михайловна деп үш адам осы әшейін профилакторияда профилакторияшыне кардиоцентр ашып, бірінші кездері өте оңай болған жоқ. Қазіргі таңда медицина мекемелерінде барлық дәрежелер бар. Ол кезде бір аппарат, бір дефибриллятор, бір ЭКГ аппарат, сонымен жұмыс бастадық. Қазір ол жерде жүйке операция істеп жатыр. 2009 жылы бірінші президентіміз Нұрсұлтан Назарбаев келіп, біздің кардиоцентрді көріп, 2009 жылы қанағаттанған, өйткені 2007-2009-да біздің мемлекетте кардиологияны дамыту бағдарма еңбек сіңірген қайраткері Медеу Арынбаев қойғанда сол бағдарламаны орындауын 3 жылдың ішінде біз дүние жүзінде 30 жыл істейтін нәрсені 3 жылда істеп сол президентке конференцияда онлайн режимде 2 операциядан операция көрсеттік. Бір операция жүйке аортокоронарлық ісіне, бір операция стентирование. Жаңағы инфаркт кезінде стент қойып, өмірден өлімнен адамдарды сақтап қаламыз қазір. Қырмызы аспандағы күн сұлу, шамның қаққан жұлдызы айлы кеште түн сұлу. Өзгеденге ең сұлу, өмірлік досың сұлу, өзім сүйіп ұнатқан
сұлу, сен сұлу. Өте қуаныштымын. Бүгінгі мына ұйымдастырып отырған әкімшіліктің Шымкент қаласының күніне өте тамаша. Себебі біз бұл ағаңызбен, Шәмші Қалдаев ағаңызбен студент кезден таныспыз. Сол біздің Алматыда Қыздар университеті институтында алғашқы әндері шықты. Бірге сол әнін айтып өстіп. Оның бер жағы қазір өте қуанып тұрғаным. Мына Әлия өте өзгерген. Керемет. Ана Нүсіпжанов бізге сабақ берген ағамызге соған ағайды көріп жасарып тұр. Мен 75-ке келдім. Ол күш 84-те. Бірақ мен қуанып тұрмын. Әр уақытта біздің қаламызда өркендей берсін. Мерекелер көп болсын. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық болсын. Менің өмір жолым осы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік педагог университетінде 55 жыл болды сабақ беріп жүрмін. Профессормын өнер факультетінде. 4 ансамблім бар. 87-ші жылы Әлия акапелла ансамблім Союзда бірінші гран-при алдық. 98-ші жылы Қазығұрт фольклор ансамблі әлі бар. 25 жылдығын атап өттік. Ол 98-ші жылы түрік тілдес халықтардың тұңғыш фестивалінде фольклорлық гран-при алып келдік. Алтынай Жорабаева менің әншім бірінші дайын тәрбиелеген қызым. Ерлан Жандарбай оперный театрдың әншісі қазір Түркияда Стамбул қаласында консерваторияда Гүлжан қызым екеуі сабақ беріп жүр. Докторатураны бітірейін деп жатыр. Шымкент қала өсе берсін, дамы берсін, барлық тұрғындарға мен зор денсаулық, үлкен табыс тілеймін. Әр қашанда Шымкентке келуге мен үлкен қуанышпен келемін. Қала туралы айтатын болсақ, егер білетін болсаңыздар, жалпы осы қалада мен туылғам, осы қалада менің балалық шағым өтті. Жалпы айтқанда туып өскен менің туған қалам, кіндігімнің қаны тамған жер, өзім мектепті осы қалада тәмамдаған болатын. Және де осы үлкен кәсіби сахнаға шығардағы ең алғашқы менің қадамдарым осы менің туған Шымкент қаласында басталған болатын. Сондықтан да бұл қала мен үшін ерекше ыстық, өте қатты жақсы көретін қалаларымның бірі. Ең қатты жақсы көретін қалам десем де болады. Шәмші атамыз туралы айтатын болсақ, енді менің ойымша қазақ сахнасында әсіресе әншілердің репертуарында міндетті түрде Шәмші атамыздың әні болу керек деп ойлаймын. Неге десеңіздер, тек қана қазақ өнерінің ғана емес, жалпы қазақ халқының бағы Шәмші атамыз. Сондықтан да осындай мерекелік концерттер көп болса екен деген үмітіміз бар. Және де Шәмші атамыздың әндері ешқашан өшпейді деп ойлаймыз.